Қарсыз қоғам жобасы Аманат саяси партиясы, Ұлы дала ауыл бизнесін дамыту ассоциациясы бірлескен бастамасы. Жобаны негізгі мақсаты қаржылық сауаттылық оқуларын жүргізу барысында халықтың әл-ауқаты мен өмір сүру сапасын арттыруға ынталандыру. Азаматтардың сапалы қаржылық кеңестер алуына жағдай жасау болып табылады. Қарсыз қоғам жобасы аясындағы қаржылық сауаттылық оқулары мен барлық көрсетілетін кеңес беру қызметтері, несиелік жүктемені төмендету, несиелік тұзақтан шығу жолдары, отбасылық бюджетті қалыптастыру, кірістер мен шығындарды есептеу, жеке тұлға банкроттығы, бизнес жоспар құруға көмек көрсету толықтай тегін. Оқуға тұрғылықты Акиман және Аманат филиалдары арқылы жазылуға болады. Сонымен бірге корпоративтік ұсыныстарды қарастырылады. Семей қаласы бойынша осы жоба аясында қаржылық сауаттылық оқуларын өзім жүргіземін. Енді қазіргі таңда осы оқу бойынша біз бүкіл өзіміздің өңірлерімізге жаңағы эксперттеріміз барып жұмыс жасап жатыр. Осы 2,5 айдың, 3,5 айдың ішінде біз 1300 жуыққа адамды оқыттық, сертификаттарын бердік. Оқу толықтай бізде тегін жүргізіледі. Жыл соңына дейін әлі жаңағы бүкіл аудандарды, бүкіл ауылдарды қамту жоспарланған. Қазіргі күнде Семей қаласы, Курчатов қаласы, Жарма ауданы, сонымен бірге Ақсуат, Барадулиха аудандарында жаңағы оқу жүріп жатыр. Қазіргі таңда біздің оқуымыздың 8-ші легі міне бүгін аяқталуы. Кез келген жаңағы оқығысы келетін адамдар, кез келген жаңағы корпоративті ұйымдардан біз жаңағы ұсыныс қабылдаймыз. Яғни уақытында белгілі, кез келген жаңағы өздеріңізге ыңғайлы уақытпен оқу жүргізе аламыз. Сонымен бірге тегін жаңағы консультациялар береміз. Қарысыз қоғам жобасы 2024 жылдың 5 ақпанынан бастап бүкіл республика бойынша жүзеге асырылуда. Жоба басынан бастап Абай облысы бойынша 1300-ге жуық адамға қаржылық сауаттылық оқулары жүргізіліп сертификат берілді. Қазіргі кезде қарысыз қоғам жобасы аясында қаржылық сауаттылық оқулары облысымыздың 5 аумақтарында жүзеге асырылуда. Яғни Семей, Курчатов қалаларында, Ақсуат, Жарма және Барадулиха аудандарында. 2024 жылдың соңына дейін облысымыздың бүкіл аудандары мен ауылдарын қамту жоспарланған. Бұл курста біз не өттік дейтін сұрақтарға келетін болсақ, бұл жерде біз өзіміздің, яғни қаржылық сауаттылығымызды арттырып жатырмыз. Бұл жерде жалғыз қаржылық сауаттылыққа емес, бұл жерде енді банк қызметтерінің ішіндегі соның пайыздық өтемдері және де банк қызметтерімен қалай қолдану керектігін және олардың ішіндегі пайыздарын есептеуін үйрене алдық. Бұл курстан мен өзіме көптеген материалдар мен көптеген термин сөздерді өзіме қолдана алдым. Бұл курс арқылы мен өзімнің қаржылық сауаттылығымды жай ғана арттыра ғана қоймай, көптеген ақпаратты өзіме үйреніп алдым. Бұл курс барысында бізге жаңағы қаржылық сауаттылықтың негізгі факторларын айтылды және негізгі мақсаттар мен міндеттерін айтылған болатын. Бұл жерде енді осы курсымыздың жүргізген Сәулет Еркіновна өз алғысымды деп білдіремін және де сіздерді осы курстан өтулеріңізге шақырамын. Еске сала кетсек, өткен жылы басталған пилоттық жоба өз тиімділігін көрсетіп, жалпы халықтық бағдарламаға айналды. 2023 жылы 1 қыркүйекте мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Тоқаев Қазақстан халқына жолдауында қарысыз қоғам жобасын ерекше атап өтіп, оның игілігін барша халық көруі керек деген еді. Жобаның алғашқы оқыту курсы 2 мамырда басталып, еліміздің 8 өңірінде жүзеге асырылды. Атап айтқанда, осы уақыт ішінде Алматы, Ақтөбе, Атырау, Батыс Қазақстан, Солтүстік Қазақстан, Түркістан, Жамбыл және Маңғыстау облыстарының 65 мың тұрғыны жоба аясында қаржылық сауатын арттыру бойынша оқу курсынан өтті.